Сәлеметсіздер оқушылар, бүгін біз 5-ші сыныптың 616 есебін шығарамыз. Біріншісі 8-ден 3 көбейту, 5-тен 4 бөлу, 10-нан 9. Балалар, жазу тәсілін қарандар. Бөлшек тура мына көбейту бөлудің ортасында, тең деген тура ортада тұрады. Екі жиқы кетпейді. Енді қараймыз. Жай бөлшектерді көбейту ережесі бойынша мынау көбейтіледі. Иә. 3-ке 4 көбейтіледі. Ал 8-ге 5 көбейтіледі де, бөлу ережесі бойынша мына жерде тұрған неме көбейтуге айналғанда мына екеуінің орны ауысады. Ал ауыстырамыз. Көбейту 9-дан 10. Тен 3 көбейту, 4 көбейту, 10, 8 көбейту, 5 көбейту, 9. Енді осы жерде қысқартайық. 3-ке 3 кетті, 9-ға 3, 3 болады. 5-ке 5, 1, 10-ға 5, 2. 4-ке 4, 1, 8-ге 4, 2. Енді қарайық, мына 2 мен, міне мына 2 мен мына 2 тағы да қысқарып кетеді. Сол кезде қалады 1 үстінде, өйткені 1 ғана, 1 көбейту, 1 көбейту, 1, 1 ғой. Енді астында 3. 3-тен 1. Ал екіншісін орындайық. 7-ден 6 бөлу 5-тен 3 көбейту 1 бүтін 5-тен 2. Не істейміз? 7-ден 6-ның өзін жазамыз да, мына екеуінің орнын ауыстырамыз. Көбейту 5, мына жерде 3, аралас санды бұрыс бөлшекке айналдырамыз. 5-тен 7, 1-ге 5-ті көбейттім, қостым 2-ні. 6 көбейту 5, көбейту 7, 7 көбейту 3, көбейту 5. Ал енді қысқартайық. Мынау мен мынау кетті, мынау мен мынау кетті. 6-ны 3-ке бөлсек шығады 2. Болды. Үшіншісі 2 бүтін 11-ден 2 көбейту 1 бүтін 8-ден 3 бөлу 4-тен 3. Аралас санды бұрыс бөлшекке айналдырамын. 24 болады. 11-ге 2-ні көбейттім, қостым 2-ні. 8-ден 11 болады. Көбейту 3 пен 4-тің орнын ауыстырамын, өйткені бөлу ережесі бойынша. Енді бір бөлшекке 24 көбейту 11, көбейту 4, 11 көбейту 8, көбейту 3. Қысқартайық. Мынау мен мынау кетті. 8 пен 24 кетсе неше болады? 3 болады. Содан кейін мына 3 пен мына 3 кетті, онда шығады неше? 4. Үшіншісі 4 шықты. Төртіншісі 23-тен 11-ні өзін жазамыз. Көбейту 3 бүтін 7-ден 2 бөлу 5 бүтін 2-ден 1. Бірінші бөлшек өзін жазамыз. Екінші бөлшек қандайсан аралассан, оны жай бөлшекке айналдырамыз. Жай бөлшекке айналдыру үшін бөлімін өзін жазамыз. 7-ге 3-ті көбейтеміз, 21, қосамыз 2, 23. Бөлуді көбейтуге айналдырамыз. Мына жерде көрдіңдер ма? Көбейтуге айналған кезде мына бөлімі мен алынып тастап ауысады, бірақ аралас санды бұрыс бөлшекке айналдырып бірақ ауыстырамыз. 2-нің өзін ауыстырып жаздық. Енді 5-ке 2-ні көбейттік, 10, қосам 1-ді 11. 11-ді үстіне емес, керісінше астына жазып ауыстырамыз. Енді бір бөлшекке жазып алайық. 11 көбейту 23, көбейту 2, 23 көбейту 7, көбейту 11. Сөзде мынау мен мынау кетті, мынау мен мынау кетті. Қалды 7-ден 2. 5-шісі 5-ден 3 көбейту 2 бүтін 3-ден 2 бөлу 3 бүтін 5-ден 1. Аралас санды да бұрыс бөлшекке айналдырып аламын. 5-ден 3-тің өзін жаздым. 3-тен 8 бөлу 5-тен 16. Енді барып мен бір бөлшекке мына жақшаның ішін жазып алам. 8 көбейту 5-тен 3 көбейту 16. Өйткені жай бөлшектер ережесі бойынша бөлу ережесіне екеуін асты мен үсті ауысады. Одан кейін мында 1-ден кетеді, не
мынау қысқарды бір деңгей етеді. 16 сезге бөлдім, 2 қалды. Сол кезде 3 көбейту 5, 5 көбейту 3 көбейту 2. Енді қысқартамыз тағы. Мынау мен мынау, мынау мен мынау қалды. 2-ден 1 болды. Алтыншысы 1 бүтін 8-ден 1, көбейту 9 бүтін 3-ден 1, бөлу 1 бүтін 4-ден 3. Барлығы аралассан, бұрыс бөлшекке айналдырып аламыз. 8, 8-ге 1-ді көбейтем 9, қосып, ой, 8-ге 1-ді көбейтем 8, қосам 1-ді 9. Көбейту дейм. 3-ден 27, мына жер 28 болады. Бөлу 4, 7 болады. Енді бір бөлшекке жазып алуға болады. Мысалы, 8-ден 9. Енді 8-ден 9 көбейту. Бір бөлшекке жазсақ, мына жерде 28-ден 3, 4 пен 7-ні орнына қосады. Мында 7, мында 4. Енді қысқартайық. 7, 1, мында 4. Сол кезде мына жерде 9 көбейту 8, 8-нің орнына біз 9 көбейту 4 көбейту 4, 8 көбейту 3 болады. Енді мынау мен мында 2, мында 1, мында 1, мында 2 көрдіңдер ма? 2-ні 2-ге бөлдік, 4-ті 2-ге бөлдік. Сон 3-ті 3-ке бөлдім 1, 9-ті 3-ке бөлдім 2. Мына жерде 3 көбейту 2 бөлінген 1 қалады. Ал Да.